жайықтың қазгидрометтің берген мәліметтеріне сәйкес 418 сантиметрге көтерілгендігі, ал жалпы осы көктемгі су тасқыны басталғаннан бері 2 метрдің үстінде көтерілгені тіркеліп отыр. Қазіргі таңда ресми мәліметтерге сәйкес біздерге рекордты деңгейде су келеді деп болжануда. Мәселен, жайықтың жалпы осы инструменталды тіркеулер жүргізілгеннен бастап ең жоғарғы көрсеткен көрсеткіші бұл 601 сантиметрді құраған 1994 жылы. Қазіргі таңдағы бізге беріп отқан ғалымдардың мәліметіне сәйкес сол деңгейден кем түспейтіндей су келе жатыр деп болжамдар айтылуда. Соған байланысты біздер жайықтан, яғни қаланы қорғау, жалпы осы жайықтың бойындағы су көздерінен қаланы қорғау жоспарын жасаған болатынбыз. Жалпы ұзындығы 250 шақырым құрайтын бекеттердің жоспары бекітіліп, 3-ші апта болды, біз сол жұмыстарды орындап келе жатырмыз. Қазіргі таңда жалпы дайындығымыз 90%-ның үстінде деп айта аламыз. Ал дегенмен де 94 жылғы келген тасқын судың біздер жан-жақты зерттедік. Оны картографиялық анализ жасалған болатын, архивтің материалдарының бәрі көтерілген болатын. Сол жерде қаланы бірінші жағаларын бекітіп қорғаған, екіншіден Махамбеттің тұсынан бастап жайылымдарға шығып, үлкен бір енді су болып келеді, жайылма су болып келеді. Сол жайылмалардан қорғану мақсатында қаланың солтүстік жағында екі үлкен қорғау линиясы жасақталған болатын. Бұл Соколок каналынан бастау алып, Қарабатан аймағына дейін созылатын 34 шақырымды құрайтын қорғау бекеті болатын болса, және де Черная речка каналынан бастау алып, Еркінқалаға дейін жеткізетін қорғау бекеті, бұл 46 километрді құрайтын қорғау линиясы. 94, оның алдындағы тасқындарды да қаланы негізгі судан құтқарып қалатын, бұл жаңа қаланың үстінде аудандарда орналасқан каналдар. 10 канал бар бізде, осы қаланың аумағында, жаңа Черная речка, Соколокты қосқанда, және де Махамбет ауданында бірқатар үлкен каналдар бар, Бақсай, Нарын деп. Және де Индер ауданында Бағырлай сияқты тағы 4-5 канал бар. Жалпы осы 10 каналдың тиісті деңгейге қазып, тиісті мөлшерде суды шығару, бұл қалаға келетін тәуекелді сәл азайтатын біздер болжап отырмыз. Енді осы екі ауданда да тиісті деңгейде дайындық жұмыстары жүргізілуде, бірақ сонымен қатар жайық өзені әдеттік қауіпті кейбір Исатай ауданының елді мекендерінен де келтіреді. Мысалға Навабага, Хамит Ергалиев сынды елді мекендер, оларды да қазіргі да техникалар бөлініп, ауылдың айналаларын тиісті жаңа қорғау бекеттерін салу жұмыстары жасалып келеді. Әдетте 94-тің сценарийімен қарайтын болсақ, біздер қазір де оны өкінішке орай нақты болжам айтатындай мамандар таба алған жоқпыз. Ондай мамандар, енді президенттің өзі де айтты ғой, кішкене гидротехника, гидрология саласында мамандар жетіспеушілігі елімізде бар екендігі жөнінде. Сондықтан да бәрі де белгілі бір коридор береді, болжамның нақты бір межетін, нақты бір көлемін, мерзімін айтып отқан жоқ. Соған байланысты біздер суды осы айдың аяғы деп болжап отырмыз. Су келгеннен кейін қанша уақыт тұрады, яғни біздер қалаға кірмейді деген сенімдеміз, өйткені бөгеттерімізді өте жоғары неге көтердік биіктікке. Айналасында, яғни далалықта, қаланың маңында бәлкім сулар болуы мүмкін. Ол сулардың кетуі әдетте 10 күн, 12 күннің шамасында тұрған 94 жылғы. Бізге сол кездегі ақсақалдар, сол кездегі мамандардың сөзіне сенетін болсақ, кейін бұл сулардың бәрі Каспий теңізіне ағып кеткен.